ат үстіне қонып керемет қазақы демалыс болып жатыр. Келудегі мақсатымыз, біз осыдан 2 апта бұрын көпшілік алдында сөйлеу өнері сабақтарын қайта бастаған болатынбыз. Яғни жеке сабақтар, сол жеке сабаққа Өскеменнен арнайы Ахат деген бауырымызды ата-анасы келіп тапсырған болатын. Бүгін сол Ахат бауырымызбен сабақтан тыс шығармашылық демалыс, аттың әрзелдерімен танысып, қазақы мақал-мәтелдерді талдап, рухани демалыс болып жатыр. Сабақтан тыс уақытымызды осылай өткізудеміз. Айттым ғой, аудиторияда бір кабинетте ғана өткізе бермей, осындай далаға шығып, ат үстіндегі әңгіме бөлек болады. Ұстағанның өзі рух береді адамға. Аттың өзі рух береді. Өзіңнің аузыңнан ұлы сөзің шығып кеткен өзің байқамай қаласың мысалы. Тізгінді бір жібер, бірде тартып, жүрген жақсы жылқымен күнде шалып, жипқа мінген чиновник шенділерден жылқы мінген чабандоз мінгесі артық. Мінбеде жүр жылқыға мінбегендер, саясатта додаға кірмегендер. Креслода отырып бастық болып жүр, ер тоқымға отырып көрмегендер. Құйысқа, нөмілдірі келмегендер, тартпа тартып, үзеңгі келмегендер. Ел тізгінін ұстап жүр бір елдерде, жүгенің не екен білмегендер. Есімхан 6 жастан атқа мінген, содан соң халық қолдап таққа мінген. Ат басына е болған адам ғана жол көрсетіп алдыңға топта жүргенде. Мысалы, аттың екі тізгініне е болудың өзі нағыз жігіттікі. Атқа қатысты, ат әрзелдеріне қатысты құнды дүниелерді Ахатхан шығарту үшін жолдасты алдырып отырмыз. Сабақты да мен баған айттым, сабақты да бір кабинетке аудиторияға кіргізіп ап беріп атқан жоқсың. Осындай шынайы сабақ па мынау? Расында қазақ үй туралы әңгіме айтсаң, қазақ үйдің ішінде отқаның дұрыс қой. Кабинканың ішіне кіріп ап, пиптің ішіне кіріп ап, қазақ үйдің әңгімесін айтпай. Джиптің ішінде отырып ап, жылқының әңгімесін айтпай. Іспен де сөзбен де дәлелдеу керек қой, мұғалім деген жалпы ұстаз дегенше.